Барлықтарыңызға ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге мен Біржан. Менің кезекті видеома қош келдіңіздер. Және бүгінгі видеода видеоның атауынан көріп тұрғандарыңыздай $1 магазиннен жалпы не алуға болатынын тексеріп көретін боламыз. Айтпақшы, $1 дегеніміз қазіргі таңда қазақстандық теңгемен 541 теңгені құрайды. Видео қызықты болады деген үміттемін. Видеодан алыстамаңыздар. Ал ендеше видеомызды бастайық. Ал достар, мен Алматы қаласындағы Magnum деген супермаркетке бара жатырмын. Қазір сол жақта енді $1 не жететінін көретін боламыз. Ал достар, мен супермаркетке келгеннен кейін барынша арзан нәрселерді іздеген болатынмын. Енді анық айтатын болсам, 100-200 теңгелік нәрселерді іздедім. Себебі енді барынша көп нәрсе алуға тырыстым $1. Солайша менің көзім ең бірінші тез дайындалатын лапшаларға түскен болатын. 105 теңге дейді. 105 теңге. Одан кейін ішуге де бір нәрсе керек деп шайларды қарап бастаған болатынмын. Солайша 107 теңгеге шайды көргеннен кейін арзан екен, неге алмасқа деп оны да алып алған болатынмын. Әрі қарай не алғанымның барлығын қазір үйге жетіп алғаннан кейін көрсететін боламын. Ал достар, мен супермаркеттен келдім. Енді жалпы барынша $1 дейін жеткізуге тырыстым. Енді негізінде мен таң қалып тұрмын. Себебі мен $1 көп нәрсе алдым деп ойлаймын. Қазір сіздерге көрсететін боламын. Так, достар, ең маңыздысы бізде бағасы. Мен чекті алып алған болатынмын. Қараңыздар, бізде жалпы общий барлығы, жаңа айтып өткен болатынмын, $1 541 теңге болса, бізде барлығы 515 теңгеге шықты. 515 теңге деген кезде пакеттің өзі 15 теңге негізінде. Абылай заттардың барлығы ровно 500 теңгеге шықты. Бұл чекті қасымызға қойып қойып, қазір сіздерге барлығын бағасын жеке-жеке айтатын боламын. Ең бірінші бізде енді жеуге ең арзан нәрсе ол әрине тез дайындалатын лапша дейміз ба, қалай роллтың ба, в общем, осындай нәрсе. Енді бұлсыз болмайды, бұдан арзан негізінде жейтін басқа ешқандай нәрсе жоқ қой, енді мойындау керек. Бізде бұның бағасы 105 теңгеге шыққан болатын. Мен видеода түсіріп алдым, есепші қойып қоямын ана жерге. Бұның бағасы бізде 105 теңгеге шықты. Менің ойымша енді нормально деп ойлаймын. Прям ақша болмай баратқан кезде енді әрине жеуге болады, нормально. Екінші бізде достар, мен ішуге алған болатынмын, ол бізде осы Макти деген чай, 3 в 1 енді. Жалпы осыдан басқа тоже вариант болған жоқ негізінде бір ішуге. Енді ішетін бірдеңе керек болды, мен білмедім. Енді сулардың көбісі енді 200 теңгеден басталды ғой қазір, кәдімгі қара сулардың өзі. Сол үшін енді ішуге енді ладын деп осы Мактиді алған болатынмын. Бұның бағасы бізде 107 теңгеге түскен болатын. Әзірге бізде роллтың 105 теңге болса, бұл бізде 107 теңге. Екінші достар, бізде мына шайдың қасына бізде шоколад осындай. Бұның да бағасы арзан екен. Бұл 40 грамдық, мен шатаспасам. Так, 40 грамдық екен. Альбени осындай. Бұның бағасы бізде 189 теңгеге түскен екен. Негізінде көп нәрселер Магнумда енді скидкаға тұрған екен. Бұл да қателеспесем скидкаға тұрған болу керек 189 теңге. Жалпы енді чайдың қасына ішуге болады. Бірінші лапшаны жеп алып, потом чаймен осы тәттіні жеп алсаң, нормально тойып қаласың деп ойлаймын. Потом достар, бізде соңғы нәрсе, мені таңғалдырған нәрсе бұл, шынымды айтайын. Мен ұзақ жүрдім, қараңыздар, қазір уже роллтың бар, чай бар, шоколад бар, уже примерно 300 теңгеден асып кетті. Менде примерно соңғы есімде әлі 140 теңге ғана қалған болатын. 140 теңгеге енді мен бұлай жүрдім супермаркетті аралап, бірақ ештеңе таба алмаған болатынмын. Но ақыры соңында мен бір нәрсені көріп қалдым. Бұл бізде 0,5 сок. Қараңыздар, осындай Браво дейтін мультивитамин, бұның бағасын мен сіздерге айтайын, таң қаласыздар. Мен қазір бұндай бағадағы соктар бар ма деп мен өзім таң қалғанмын әлде. Бұл бізде скидкамен тұрған болатын, негізі 417 ма, сондай теңгенің соғы бұл деген. Скидкамен бұның бағасы бізде 99 теңгеге түскен болатын. Почти ровно 100 теңгеге түскен болатын. Енді қазіргі таңда 99 теңгеге шынымен соғы жоқ қой. Бұның өзі скидкамен ғана тұр. Скидкамен тұрғаннан кейін алдым. Әйтпесе бұндай 99 теңгеге соқтарды кездестіру өте қиын, даже жоқ та ғой енді. Вот достар, қараңыздар, енді мен таңғалдым дегенім $1 мен осынша нәрселер аламын деп ойламадым. Жоқ, шынымен де бір көп қой негізінде, аз емес нәрсе енді. Жейтін нәрсе бар, ішетін тәтті барлығы бар, қасына андай сок бар. Енді қазіргі 2025 мен салыстырған кезде бұл менің ойымша нормально деп ойлаймын. Енді бұрынғы кездегідей қазір бағалар жоқ дегендей ғой жалпы. Одан кейін достар, егер қаласаңыздар, мен бұйырса келесі видеоларда, алдағы уақытта, енді келесі видеода демеймін, алдағы уақытта
$1 күн көретін боламын. Полный 24 сағат $1 өмір сүретін боламын. Жолым бар ма, барлығы сол $1 бағасына кіретін болады. Егер қызық болса комментарийға жазып кетіңіздер. Вот қызық дегендей мен соны бұйырса түсіретін боламын. Ал достар, бізде жалпы осымен бүгінгі $1 магазиннен не алуға болады деген видеомыз соңына жетті. Егер видео ұнаған болса, көңілдеріңізден шыққан болса, лайк басып, арнаға жазылып, пікір қалдырып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Ал ендеше қоштаспаймыз. Келесі кездескенше.